Армысыздар, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қырымен сырына арналған сыралғы хабары. Біздің бағдарламамыз тікелей эфирдекен естеріңізге саламыз, 40-17-57 нөміріне хабарласып, өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдай аласыздар, қала коды 72-82. Бүгінгі біздің тақырыбымыз «Пітір садақа» деп аталады. Ал бүгінгі студиямызға келген қонақтармен таныстырып өтейін. Ескелді ауданының бас имамы Мұхаммед Ордабайұлы, және де қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі Майра Берікқызы. Қош келдіңіздер. Рахмет. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Жақсы, енді бүгінгі тақырымыз «Пітір садақа» деп аталатын болғандықтан, біздің бүгінгі әңгімемізде осы жөнінде өрбитін болады. Жалпы бүгінгі хабардан көрермендеріміз біраз ақпарат алады деген үміттемін, негізі сондай сенімдемін. Енді осы «Пітір садақа» қай кезде кімдерге беріледі? Осыдан бастайықшы әңгімемізді. Жалпы «Пітір садақа» дегеніміз бұл Рамазан айында берілетін, Рамазан айы кіріп келген кезде адамның жан садақасы қылаша айтымызды. Рамазан айы өзі жылына айланып отырады, білеміз, жылында мысалы 12 айда 10 күн алдына келіп отырады. Адам былтырғы жылы Рамазанның оразасын ұстаған болса, фитр садақасын берген болса, ол адам осы Рамазанға жеткен кезде жаңағы өзінің мойнынан оразасы ұстауған мүмкіншілік болса, оразасын ұстап, ары қарай фитр садақасын айт намазына дейін, айт намазы оқылады, Рамазан айы біткен күні таңертеңгісінде айт намазы оқылады. Сол айт намазына дейін фитр садақасын беру міндет болып саналады мұсылман адамға. Енді ол не үшін дегенде, бұл былайша айтқанда адамның жан садақасы. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам оны өзінің мұбарак хадистерінде келтірген құрмамен, бидаймен, арпамен, тағы да басқа нәрселерменен жаңағы өзінің жан садақасын беру керек болған. Сондықтан да бұл жылына бір рет беріп тұратын пітір садақасы. Мысалы, шариғатта мынандай да нәрселер бар, біз білетін. Бала дүниеге үш рет келген кезде ақиқа құрбандық дейді. Бұл өмірлік, баланың өмірінің аман болуына құрбандық шалынады. Одан кейін не беріледі дегенде, одан кейін ары қарай жалғасып пітір садақа беріп отырады. Жылына бір рет, жылына бір рет жаңағы адамның жанының аман болуы үшін келетін қиындықтардың кетуі үшін пітір садақасы беріп отырады. Бұл енді біздің бір жылдан бір жылға аман есен жеткеніміздің мақсаты ретінде де, иә, жеткеніне, адамның аман есен жеткеніне соны шүкір мақсатында фитр садақасы беріледі. Пайғамбарымыз салсам енді көп хадистерінде айтады, садақа өмірді ұзартады, бәлені кетіреді деп айтады. Сондықтан да біз жанның, жанымыздың аман болу үшін жанның садақасы ретінде жылына бір рет фитр садақасы беріліп отырады. Ал ол кімдерге берілу керек дегенде дінімізде жаңағы оның саналып шектерін айтылып қойған. Құран кәрімде алла тағала тәуба сүресінде оны еске алады. Иннама садақату лил-фуқара, бірінші пақырларға беру керек. Пақыр деген түгі жоқ адамдар бұл жерде, яғни еш нәрсесі жоқ, жеуге ішуге нәрсесі болмаған адамдар, мискиндер. Бұлар да сол жаңағы пақырға жақын, бірақ та жаңағы ішетін жейтін болса да ары қарай өмір сүретін мүмкіншілігі болмаған адамдар, кедейлер деген сөз, қорғаны жоқ адамдар деген сөз. Сосын құлдар деп айтады. Құл енді ол замандарда құлдар болды. Міне сол құл кісілерге олардың өзінің бас еркіндігі жоқ қой, сол үшін пітір садақасын соларға беріліп отырған. Сосын фисабилиллах дейді, Алла жолында жүрген адамдар. Былайша айтқанда жаңағы өзінің өмірін дінге немесе Алла жолына бір нәрсе арнап қойған адамдар, солар басқа нәрсемен айналыса алмайтын болған себептен оларға жаңағы садақаны соларға бұрып отырған. Сосын жолда қалған адам. Жолда қалған адам деген мысалы, бұған ғалымдар айтады, сіз өз еліңізде жағдайыңыз болуы мүмкін, бірақ сіз басқа бір қалаға келдіңізде жағдайыңыз жоқ болып қалды. Жолда жүрсіз, ақшаңыз таусылып қалды. Енді сіз өз еліңізде жағдайыңыз бар еді негізі, өзіңіз зекет беруге садақа беру, бірақ мына жерге келгеннен кейін жаңағы жағдайыңыз жоқ болып қалды, сізге фитр садақа беруге бола ма, сен фитр садақаны жаңағы адамға беруге болады деп айтады. Міне және қарызы бар адамдар, бір адам белшесінен қарызға батты, мүмкін семьясын асырап, мүмкін басқа жағдайда қарызға батып қалды, бұл кісіге де жаңағы адамдар өзінің пітір садақасын бұл адамдарға да беруге болады. Және уәл амилин дейді, осымен арнайы айналысатын орталықтарға, фитр садақамен айналысып жұмыс жасайтын орталықтарға беруге болады. Қайырымдылық қорларға беруге болады. Қайырымдылық қор немесе қазіргі таңда біз мешіттер деп айтамыз. Мешіттер мысалы осымен айналысын, неге фитр садақаны жинайды және оны жаңағы өзінің орындарына бөліп жібереді. Қандай орындар, мәселен мешітке барып беретінбіз, иә, бұрындары. Енді бүгінгі таңда онлайн болып кетті ғой, ол енді карантинге байланысты шыққан дүние ме? Бұрындары мешітке арнайы барып беретінбіз, иә, расында да. Енді ол қазір онлайн беру осы, иә. Қаншалықты дұрыс, және де мешітке апарып берілген жиналған сома қайда жұмсалады? Бұл заманның жаңаруына қарай,
адам затта жаңарып келеді, біз білеміз, е? Мысалы, адам баласы шынымен де өзің берсе, сосынған жерде бір адам отырып сізге Құран оқып берсе, ол бір жаңа көңілге толымды сияқты. Ал енді онлайн мен жібергеннен кейін көп санды адам ойлайды. Мысалы, мен QR код арқылы қазір мұфтият өзінің QR код арқылы қойды, басқа арқылы қойды, Каспи арқылы, өйткені бұның барлығында халыққа ыңғайлы болсын деп жатыр. Халық өзінің садақасын еркін түрде бере алатын, кез келген жерден уақыттың да ұтымдылығына пайдаланып, мешітке баруға мүмкін біреу жұмыста, біреу басқа жақта деу арқылы жаңа арнайы ашықтықта жаңа Каспи арқылы келісіп, QR кодтар қойды, басқа нелер қойды. Сол арқылы алып онлайн жіберуге болады. Онлайн жібергенде бұл не істейді? Бұл онлайн орталықтарға жаңа, мысалы сіз кез келген ауданның немесе қаланың немесе облыстың немесе Астананың мешітін талдайсыз, сол жерге өзіңіз садақаңызды жібердіңіз. Қайда бергіңіз келеді өзіңіз? Қайда бергіңіз келеді, сол жерге жібердіңіз. Ол жерде көрсетіліп тұрады. Қайсы облыс, қай қала, қай аудан деген сияқты барлығы көрсетіліп тұрады. Сол жерге өзіңіздің садақаңызды жібердіңіз. Ол жаңа Астанадан бүкіл жақтан бізде қаралып көрініп отырады. Сіз кез келген уақытта барып садақаңыз қай жерге салғаныңызды көре аласыз. Және ол топталғаннан кейін мешіттер өз тарапынан жаңа қайырымдылық шаралар, мысалы Рамазан айы бойына ауызашарлар берді, қайырымдылықтар жасады, қайырымдылық керуендерін жасады. Сол нәрселерге сіздің садақаларыңызды жіберіп отырады. Жақсы, енді Майра ханым, сізді де сөзге тартайық, иә? Жалпы енді бүгін оразаның 30-шы, иә, Рамазан айының 30-шы, иә, соңғы күні ғой. Жаңа айтып жатыр ағамыз, айт намазының намазына дейін пітір садақамызды беріп үлгеруіміз керек. Сіз өзіңіз пітір садақаны бердіңіз бе? Қазір енді мына халық арасында, сұрағыңызға рахмет, халық арасында пітір садақаны жалпы ораза айының үшінші бөлігінде беріп жатады. Ол және дұрыс деген пікір айтылып жатыр. Көп адамдар бізде мысалы әйел азамат ретінде емес, үйдегі ер азамат, отағасы беру керек деген пікірдеміз. Сондықтан да дәл ертеңгі күнгі, таң ертеңгі жаңағы айт намазына барған уақытта да беріп жатады. Бірақ негізі ол уақытқа дейін, мен солай егер дұрыс мәлімет алып жатсам, ол уақытқа дейін беру керек екен негізі. Содан кейін мына сіз айтып жатырсыз, онлайн пітір садақа беру қазіргі таңда үрдіске айналды. Ең басты менің бұл жердегі түсінігім, айтайын дегенім, бұл жерде біз ең басты әр адам өз қауіпсіздік шараларын сақтау керек өз басының. Сондықтан да бұл да дұрыс деп деген ойдамын. Енді осы ретте сізге сұрағым бар еді, Мұхаммед Ордабайұлы. Біз жалпы садақа жан басына шыққанда 420 теңге деп айтқан болатын бас мүфти. Енді осы 420 теңге қайдан алынды? Ол нақты неге 420 теңге, неге 400 теңге емес? Осы жөнінде нақтылап айтып кетсеңіз. Өте орынды айтыңыз. Негізі садақа, фитр садақасы нені заттан беріледі, негізі ақшадан беріле ме деген жүрде заңды сұрақ туындайды. Жалпы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам дәуірінде ақшадан берілмеген фитр садақасы. Ол жерде де құрма, бидай, арпа, сол сияқты заттардан берілген. Бидай мен арпа және құрма, мейіз сияқты заттардан берілген. Енді кейін келе ғалымдарымыз өзінің жаңағы мына қазір QR код деп жасап жатырмыз ғой, Каспи сияқты. Кейін келе ғалымдарымыз Абу Ханипа әсіресе, біздің мазхабымыздың ғалымы, орта ғасырлық ғалым үлкен. Бұл кісі жаңағы Абу Ханипа табиғиндардан болған үлкен ғалым кісі. Жалпы Азияның жаңағы 90% мұсылман осы Ханапи мазхабында өмір сүреді. Осының үлкен ғалымы ойлана келе қиматуху деген сөз айтады өзінің арабшадағы кітабында. Соның бағасын, яғни адамдарға ыңғайлы болу үшін. Адамдардың бәріне мысалы бидайды ала бермейді, адамдардың бәрі құрма жей бермейді деген сияқты. Мүмкін жаңағы мұқтаж адамның жағдайына қарай отырып, жаңа жеті топтағы адамдардың жағдайына қарай отырып, соның бағасына тең келетін нәрсені берсе де болады деп үкім шығарды. Содан кейін яғни соның бағасын берсе де болады. Бидайдың бағасын, арпаның бағасын немесе құрманың бағасын берсе болады деп үкім шығарды. Иә, қазіргі таңда енді көбірек ақшаға мұқтаждық бар. Бір адамға мысалы ақша керек шығар. Мүмкін ол пітір садақаны алғаннан кейін бидайды алғанмен ол өткізе алмайды. Бәрібір оны базарға апарып қайта сақтау керек болады, басқа болады. Одан да оның ақшасын алса, ақшасын жаратса болады деп ақшаға айландырды. Мұқтаждардың жағдайына қарады ғой. Жасады. Енді жаңағы біздің қазіргі фатуадағы ең төменгі біз халықтың жағдайына қарай отырып, жалпы халықтың орта қалына біз құрманың бағасымен шығарған жоқпыз. Құрманың бағасы 1000 теңге, өздерінің базарда көріп отырсыздар. Жаңағы басқа мейіздің бағасы да 1200-3000 теңге тұрады мысалы. Ал біз орта халық барлық Қазақстанда жағдайды қарап, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы бидайдың бағасын алды. Бидайдың бағасы 2 килограмм бидайдың бағасына тура келіп тұр 420 теңге. 1 килограмм бидайдың бағасы 210 теңге. Ал бұны ортақтастыру мәселесінде бізде қазір барлық супермаркеттерде мысалы жаңағы Магнум дейді ғой, ол жерлерде қарап айтсаңыз
Астанада да, Алматыда да, Талдықорғанда да, ұндардың бағалары, бидайдың бағалары тура сондай. Жаңа ұнның сатылымда бағасы 210 теңге 1 килограмм. Сондай келіп 2 килограмм ұнның бағасына тура келдіріп, сол бағаны айтып жатырмыз халыққа, сол бағаны жеткізіп отырмыз. Рахмет болды, иә. Яғни сіздер отағасы береді деп отырсыз ғой, енді жалпы онлайн бересіздер ме, әлде мешітке арнай барып бересіздер ме? Енді қазіргі жағдайға байланысты, мешіт ашық болған жағдайда, қазір мен осы сұрақты да қояйын деп отырғанмын, жалпы ертеңгі күні бізде барлық мешіттер ашық бола ма? Ертең мешітке барып беруге бола ма? Болады. Енді сіздің айтып отырған мәселеге тағы да тоқталғым келіп отыр. Жаңағы айт намазына дейін ақырғы күндер деген мәселе қайдан шықты? Жалпы фитр садақасы осы мұсылман мемлекеттерінде де айтып алып айтайын, Рамазан айында зекетінен құтылуға тырысады. Өйткені неге Рамазан айында береді? Неге фитр садақаны Рамазан айында береді? Басқа айда берсеші деген сияқты. Рамазан айында беру келу сүннатта нәрсе. Рамазан айының пайғамбарымыз дұрыс айтасыз, айт намазының алдында берген фитр садақасын. Бұл мұстахаб амал. Мұстахаб деген жақсы көрілген, сүйкімді болған бір іс бар мысалы. Бір амал бар, ол амалдың жасалатын уақыт бар, немесе жақсырақ уақыт бар. Міне бұл айт намазына дейін уақыт, ең әдемі көрінген уақыт айт намазының алдында беру, яғни адамдарды қуанту мақсатында. Айттың өзі айт араб тілінен келген қуаныш деген, яғни бір адамға қуаныш, жақсылық сыйлау мақсатында айттың алдында берген абзал болады, мұстахаб болады. Бірақ жалпы осы Рамазан айында жаңағы көп санды адамдар зекетінде осы уақытта беріп атады. Неге? Себебі Рамазанда пайғамбарымыз айтқан сөзі бар. Бұл уақытта амалуху мұдағиб дейді. Бір адам бір жақсылық істесе, ол 100 еседен 700 есеге дейін еселеніп тұрады, көбейіп тұрады деп айтады. Сондықтан да амалдардың еселенетін уақыты болған соң Рамазанда беріледі. Ал жаңағы фитр садақасын өзінің сүннатта Рамазанда айт намазының алдында беру. Ал айт намазының алдында беру ең жақсы үрдіс, жақсы амалдан болып саналады. Бірақ қазір енді халықтың арасында мынандай да нелер бар. Фитр садақаны не үшін мешітке береміз біз? Сосын адамдар жаңа садақа мәселесіне енді пендеміз ғой бәрімізде. Сол бір 500 теңгені, сол бір берген 5000 теңгені, сол бір берген жаңа 1000 теңгені сонда жүрегімізден кетпей тұрады. Неге біз оны мешітке бердік, қайда кетіп қалды екен, оны не істеді екен, мазалап, ой деген қинап жіберді. Бірақ адамдар қазір шынымен алып айтқанда темекі тартса, бір күнде мысалы 200 теңгенің темекісін тартады. Айына 10000 теңгенің темекісін тартады. Бірақ оны ешкім айтып айтпаған жоқ. Иә, одан да қымбат болу керек. Бірақ 200 теңгелік садақа адамдардың мазасын қашырып отыр қазір. Не қайда кетті екен, молдалар бүйтіп қойды ма, немесе мешіт сүйтіп қойды ма деген сияқты. Біздің мешіттердің барлық ішін алып айтайық, қазір бюджеттен ешқандай ақша бөлінбейді оған. Спонсорлық көмектермен ғана өмір сүріп жатыр. Имамдар мысалы кез келген облыстағы мешіттерде 10-15 қызметке халыққа қызмет ететін болса, олардың біреуі бюджеттен жалақы алмайды. Иә, қарасаңыз. Мешіттің коммуналдық шығыны бар. Мешіттерде мысалы су 24 сағатын ағып тұрады, светтер жанып тұрады шын ғой енді. Келген әрбір халық үшін. Сіз мысалы қасымызда Қытайдағы мұсылмандарға барып қарасаңыз, немесе басқа елдерде дәретханадан барып мешіттің дәретханасын дәрет алсаңыз, сізге кірген жерден ақша алады. Төлеуіңіз керексіз. Ғұсыл алсаңыз мынша ақша, жаңағы жай кіші дәрет алсаңыз мынша ақша деп. Дәретханаға кірген үшін, дәрет алған үшін соны. Ал біздің мешіттердің барлығы 24 сағатына оны шашып кетеді. Оны жинаушысы бар, басқасы бар. Бірақ оған үндеместен мешіттер қызмет етеді. Бірақ жаңағы халық кейде мынандай ойлайды. Менің беріп жатқан ақшамды бұлар не қылып жатыр екен? Иә, өздері қалталарына салып алды екен. Иә, салып алып жатыр ма екен? Біреу жаңа жеп жатқан шығар мүмкін деген сияқты. Немесе жаңағы бір діни қызметкер жақсы киім кисе, жақсы көлік мінсе, жақсы не істесе, мынау фитр садақаны алып жеп жатыр дейді де. Ол сіз Алла үшін бердіңіз ба? Оны ары қарай сөзіңізбенен бұзудың қажеті жоқ. Сіз Құдай үшін бердіңіз оны. Ары қарай ол жасаған адам өзі ала ма, немесе басқа жаққа жібере ме? Ол Алланың алдында өзі жауап береді. Өйткені Құранда мынандай аят бар, Алла тағала Бақара сүресінде айтады, қаулун мағруфин хайрун мин садақата йатбау хаззан дейді. Сіз кейбір адамның дейді, міндетсіп берген дейді, мыңдап доллардап берген ақшасы дейді, екінші бір адамның дейді, риясыз айтқан бір ауыз сөзінен сөзі абзалырақ дейді де, көрдіңіз бе? Неге? Білесіз бе? Себебі анадан риясыз айтты дейді де, бір жақсы сөзді. Мысалы, мен сізге кез келген бір адамға бір жақсы риясыз бір сөз айтуым мүмкін, көңілін көтеретінші. Бірақ екінші бір адам ол 1000 долларлап па тағы да басқа ақша беруі мүмкін, 5000 теңге, 10000 теңге ақша беруі мүмкін де, сондай жоғары жаңағы. Бірақ ана кісінің бір ауыз сөзі әлдеқайда абзалырақ дейді. Неге? Себебі ол риясыз амал етті дейді. Сондықтан да біз кейде ойлап жатамыз, менің істеген, немесе бір адамға көмектескен кезде, ол кез келген адамға, мен мысалы бір адамға көмектесіп те, анаға мен садақа беріп едім, ол маған мынандай қарым қатынас жасаған. Жоқ, дінімізде мынандай нәрсе бар. Сіз Алла үшін жасадыңыз ба, ол нәрсені Аллаға қалдырып қойыңыз. Алла тағала сізге басқа жағынан қайырым береді. Ол адамның сізге рахмет айтуы шарт емес. Мұхаммед мырза, осы жерден сөзімізді үзе тұрайық. Сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық.
кейін әрі қарай жалғастыратын боламыз. Қайырлы кеш. Алло, қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Жадыр отағым, бүгін мына екі қонақ келіп отыр екен, бір имам, бір кім. Керімбек мені тани алмай отырмын. Кімді танымай отырсыз? Имамның аты Керімбек пе? Жоқ, Мұхаммед Мырза. А, Мұхаммед Мырза ма. А, мен сол Керімбекке рахметімді айтайын деп ойлаған мен, басқа адам екен. Мен анау, мынау қазіргі кезде онлайн, онлайн деген бір бәле шықты ғой. Мынау мешіт дегеніміз бір нағыз иманды, адалды жер деп есептейміз. Содан кейін интернетте жазып жатыр. Мешітке бермеңдер садақаны. Мына жан қалай деген? Жарым жан, мүгедек, сол адамдарға беріңдер деген мен айтып отырмын, мен соны растайын ба деп отырмын. Мұхаммед балам, мен айтайын деген Керімбекке мың да бір рахмет. Амин, амин. Осы онлайн болмай тұрғанда көзден мүгедекті горсовете тұратын қызым бар. Соның кейін тағы да бір адамдар бар, соның бәрін әлгі бұрындары сөмкесіне көмектесетін. Керімбек, тағымытып отырмын, омар деген соларына өтініш тастаған оқта. Кәдімгідей шақырып алып, қайта-қайта телефон шалып, жан ешке шақырып алып не қылатын. Енді осы жолы қаншама коробкалармен келді. Оны мына показуха, орысша айтады ғой, показуха жасап, анау телеарнадан көрсетіп жатыр, оны кімге батыр, кімге беріп жатыр, кімге қойып жатыр, оны білмейміз. Содан кейін мен айттым, күттім, бір ай болды. Содан кейін айттым, мына телевизордан көрінді, жаңа телефон шалдым, Нұрсұлтан деген екен алып қалған. Содан Талғат деген жігіт кезіп қалдым. Айналайын, Талғат, сен бұрындар осындай не беріп тұратын едіңдер, анау Нұрсұлтан деген телефонын берді. Оны нетсем, сөйлескісі келмейді. Сөнген айттым, сен иманды жерде отырсың, неге сен телефонды алмайсың, мен ұйықтап жатырмын, демалып жатырмын дей ме, бірдеңе дейді. Сөнген ана, неге жаңағы өкімет ай, демеушілерден келіп жатырған, бүкіл көмектің бәрін кімге беріп жатырсыңдар, көріп жатқан жоқпыз. А неге бермейсіңдер мүгедектерге алдымен? Жақсы, түсінікті. Апайымыз кәдімгідей, назасы бар екен. Кімдерге беріліп жатыр, неге көрсетпейсіңдер деп жатыр да. Бір жағынан, көрдіңіз бе, көп жандар көрсетіп жасайды. Кейбір қайырмақта, біреулер көрсетпей жасаған игі іс деп жатады. Қаншалықты дұрыс, не істеу керек? Жалпы енді, бәрінің көңіліне қараймыз. Қараңызшы, мынандай зат бар да, бізге бюджеттен ақша келмейді. Бұл жерде халық былай, кейде халық былай түсінеді екен. Келіп атқан өкіметтен ақшаны дейді. Өкіметтен бізге ешқандай ақша келмейді. Әр мешіт өзін-өзі қамтамасыз етіп жатыр. Әр мешіт елдің берген садақасын топтау арқылы біз қайырымдылық жасаймыз. Біздің өзіміз, былайша айтқанымызда, әркімнің келген ақшасы жаңағы сол садақаны топтау арқылы қайырымдылық жасалады. Сосын спонсорлық көмектер арқылы қайырымдылық, бюджеттен ақша бермейді. Кейде бізге адамдар келіп, шыны керек, жұлқыны бұрсып кетеді, сендер маған неғып, мына нәрсені бермейсіңдер, сен беріп жатқан өкіметтің ақшасын неғып бермейсің, мен қандай өкіметтің ақшасын беріп ғана көріп жатқан жоқпыз дейді. Бұл жерде иә, бірақ енді халық болған соң көтеруіміз керек, дұрыс айтасыздар. Бірақ енді ол тізімдік бойынша беріледі бізде. Қаншама адам жазылады бізде. Яғни сіздерге тізім бойынша жазыла ма, өздері мұқтаж жандар келіп? Мұқтаж адамдар келіп жазылады. Жаңа өзі апай айтып отыр ғой, мысалы, жаңа мектепке жол акциясы кезінде біз 300-400 оқушыға сөмке керек жарағымен алып береміз. Оның барлығын жаңа спонсорлар арқылы, садақа арқылы, сол нәрсе арқылы аттандырып отырған нәрселер. Қазір мысалы қаншама ауызашарлар жасалынды, қарап отырсам бағана ше, қаншама ауызашарлар жасалынды ше, соның барлығын қайырымдылық коробкалар жаңағы, олардың барлығы біз жаңағы түскен садақалар арқылы, соның жинау арқылы, сол арқылы көмектер жасаймыз. Және жаңағы кейде сондай жағдайлар болып қалады, мысалы шыны керек, айтта да мен өзім байқадым, құрбан айттың кезінде біз ет таратамыз. Елдің халықтың келген малын сойып, бір жілігін тастай, соның бәрін жинап әкеп, содан кейін таратқан кезде... Үйге алып кетпейміз десеңізші, барлығын түсіндіңіз. Иә, шынымен ғой, мысалы қарасаңыз, біздікі тек қызмет, мысалы саған. Ал соның барлығын еткен кезде адамдар, маған неге аз бересің, неге көп бермейсің, кейбір адамдар ренжиді, маған неге мынандай да коробка бергендерің осы ма дейді. Бірақ біз бұл жерде 100 адамға таратсаң 100 коробка ол. Көрдіңіз ба? Бір адамға аз болып көрдіңіз мүмкін. Бірақ ол 100 адамға таратқанда ол бір машина зат, бір машина продукт былайша айтқанда. Ал оның өзі бәлен ақша тұратын нәрсе былайша айтқанда. Оны ешкім тегін бермейді, тегін жасалмайтын заттар. Сондықтан да бұл тізім бойынша жазылады, сол бойынша біз оларға береміз. Ал кейде болып қалады, мысалы бір кезде алып, екінші жолы ала алмай қалса, ала алмай қалған адам сол бір рет ала алмай қалған үшін бүкілін жоққа шығарып, бүкілімен ренжісіп, бүкілімен жаңағыдай нәрселер жасайды. Сондықтан да мен ойлаймын, бұл жерде жаңағы қайырымдылық деген мәселе негізі былайша айтқанда мешіттер әйтеуір мұрындық болып атсалысып жасап жатыр.
имамдар, мешіттер, имам, діни қызметкерлер жаңа айтып отырған. Жаңа мысалы Омар ұстаздың өзі, былайша айтқанда, жақсылыққа жасайық деген тобы бар Талдықорған деді. Қаншама отбасына үй берді. Талдықорған бір жылдың ішінде 78 квартира жаңа сыйлаған екен. Оны көрсетіп беріп жатыр ма? Көрсетіп, телеарнаны шақырамыз, айтамыз. Телеарна, жетісу телеарнасы да барды қанша рет түсірдіміз ал. Аудандарда, облыста, ауылдарда жасап, көп балалы отбасыларына жиналған нені жинап, сол арқылы демеушілік көмектер арқылы басқа арқылы жинап, жаңаға үй сыйладық. 70 үй бір жылдың ішінде сыйлап отырмыз қарасаңыз. Қазақстан мұсылмандардың діни басқармасы 400-ге жуық шаңырақ сыйлады бір жылдың ішінде. Ал бұлардың барлығы былай қарасаңыз қаншама қайырымдылықтар жаңа айтып жатқан. Бір Рамазанның өзінде Алматы облысының өзінде мысалы 15 мың 20 мыңға жоқ қарапұлар таратылды мысалы. Ол ай сайын апта сайын шығып жатты біздің интернет жүйелеріне. Енді жаңа интернетке салу мәселесіне келген кезде бір адам жақтырады, бір адам жақтырмайды. Бір адам мұқтаж деп жазылады. Біз оған айтамыз басында ескертіп. Біз ертең бұны 100 адам 30 адамға таратқанда суретке түсіреміз. Өйткені біз мына кісінің берген садақасына жауап беруіміз керек қой. Шын ғой. Сіздің берген садақаңыз халық алдында біз жауап беруіміз керек қой. Сол арқылы суретке түсіреміз. Біз сіздің жаңа нетеміз дегенде кейбіреулер ренжиді. Не қылып суретке бір коробканы әкелесіңдер суретке түсіресіңдер дейді. Бірақ ол бір коробка емес қой жаңағы. Қанша адамға таратылды иә тек бір машина, екі машина коробка заттар болады да мысалы. Сондықтан да ол нәрсені жаңағы түсіністікпен қарау керек деп ойлаймын. Қайырымдылық шаралары солай өтеді. Ашықтық болу үшін. Екіншіден бұлардың барлығы жаңа да айттым ғой, тағы да айтамын, бюджеттен келген нәрсе бұл жаңағы халықтың садақасынан түскен нәрсе болғаннан кейін біз соған қарай жасаймыз. Мысалы ол бір жолда 300 адамдыкі жасалуы мүмкін, бір жолда 100 адамдыкі, бір жолда 50 адамдыкі жасалуы мүмкін да. Ал сіз жазылған жолда мысалы сіз осы жол жазылдыңыз, келесі жол ала алмай қалсаңыз біз екінші адамдарға беруіміз мүмкін. Өйткені тізімдікте 300-400 адам тұрады. Оның барлығын біз бір жолда қамти алмаймыз. Осы аптада біз осы адамдарға берсек, келесі аптада басқа адамдарға беруіміз мүмкін. Бізге хабарласқан тағы да бір көрермен зор екен. Тілдесіп алайық. Қайырлы кеш. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз бе? Теледидардың даусын басып қойсаңыз бізге кедергі келтіреді. Иә, иә. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қасиетті Рамазан айы да өтіп кетті міне бүгін. Бірақ осы Рамазан айы былтырдан бері, биылғы ғана емес, пандемия кезінде, карантин кезінде халықты жүрген халықтың есебіне қоям білмей қалды. Екіншіден мұсылман баласы Алладан қорқу керек, адамнан емес. Бір санитардың айтқан сөзімен мешітке кіруден қалды адамдар қазір. Ал бірақ базардың бәрі жұмыс істеп жатыр. Күндіз түні істеп жатқан базар, үлкен үлкен маркеттер, супермаркеттер. Менің қояйын деп отырған нәрсем біздің діни басқармадағылар үкіметтің айтқан сөзінен қорқа ма, жоқ құдайдың айтқан сөзінен қорқа ма? Сосын ертең айт намазы бола ма, болмай ма? Нақты соған бір жауап берсінші. Түсінікті ғой иә сұрақ. Рахмет. Жақсы, рахмет. Енді бұл жердегі мәселе үкіметтің айтқан сөзі сөз емес, бұл жерде халықтың амандығы. Мейлі базар болсын, мейлі мешіт болсын, бұл жерде халықтың аман қалуы үшін, өйткені біз былтырғы жылы басында ауру болмады деп сенбедік, шыныге қаншама халық сенбеді. Бірақ майға жақындаған уақытта қаншама адамнан айырылып қалдық, шыныге қаншама қазақ даласында қаншама өлім, бір семьеде екі адам қайтыс болған жағдайларды көрдік. Енді аурудың беті әлі қайтпағаннан кейін, вирус жүріп жатқаннан кейін санитарлық талаптарды орындау біздің адам ретінде де, мұсылман ретінде де борышымыз. Біз бұл жерде мешітті ашпайық деп тұрған жоқпыз. Біз керісінше сол жамағаттың, сол халықтың амандығын ойлап отырмыз. Басқа еш нәрсе емес. Біз бірікпесек бұндай қиын кезеңдерде бірге отырып, жұмыла отырып, атсалыспасақ, ертең мысалы мешіттің бір жерінде біз ашып қойдық, адамдар интересі тұр, сөзде бір ауырған кісі келіп басқаларға жұқтырып, бір адамның кесірінен 10 адам ауырып жататын болса ертең не болады мысалы? Адамдар ода себептен зардап шегіп жататын болса ол қиын ғой. Сондықтан да бұл жерде адамның денсаулық парыз, денсаулықты сақтау міндет, өйткені әр адамға. Құранда Алла Тағаланың өзі айтады Құран кезінде. Уәлә тәхлуу биәйдикум, өз қолдарыңызбен өздеріңізге өлім келтіретін нәрсе жасамаңыздар деп жатыр. Көрдіңіз ба? Сондықтан да бұл санитарлық талаптарды орындай отырып, дегенмен де мешіттерімізде қазір Құдайға шүкір ашық мешіттер. Жеке намаз оқуға рұқсат беріледі. Жамағатпен оқып жатқан жоқпыз. Ал жаңағы санитарлық талаптарды орындау мақсатында тарауих намаздар Рамазанда бір ай далада өткізілді. Енді ертең Алла қаласа айт намазы болады. Сағат 6:30-да айт намазын белгілеп отырмыз. Сол уақыттан қалмау керек. Аудандағы ауылда әр мешіттерде өз мешіттерінде айт намаздары. Бұл да жаңағы облыс имамымыз
Алла разы болсын, муфтияттың келісімменен, санитарлық жаңа орындардың келісімменен жасал талаптарға сай істейміз деп келісіп отырып жасалынған нәрселер. Сондықтан оған ондай мәселелерге түсіністікпен қараған абзал деп ойлаймын. Бәрекелден, біз аздаған жарнамаға үзілейік, бағдарламамызды әрі қарай жалғастыратын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті 9 бен 11 сыныпты бітіруші түлектер, сіздерді 83 жылдан астам тарихы бар Талғар жоғары медициналық колледжі оқуға шақырады. Колледж фельдшер, жалпы тәжірибедегі мейіргер, фармацевт, акушер және медициналық зертханашы мамандарын дайындайды. Оқу орнында білімгерлердің білім алуына барлық жағдай жасалған, заманауи құралдармен жабдықталған аудиториялар, клиникалық муляждары бар симуляциялық кабинеттер, 250 орындық жатақхана, спорт зал, асхана және медициналық пункт бар. Талғар жоғары медициналық колледжінде мемлекеттік гранттар бойынша және ақылы түрде оқуға болады. Байланыс телефондары 8-72-77-43-05-12, 3-05-19, мекен жайы Алматы облысы, Талғар қаласы, Павлова көшесі 24А. Сіздердің назарларыңызға Пантавитал Плюс Алтай маралы мүйізінен жасалған капсулаларды ұсынамыз. Құрамындағы марал панттары Таулы Алтайдың эндемикалық өсімдіктерінің тамырымен және бағалы саңырғолақтармен үйлесім тапқан. Марал мүйізінің жүрек қан тамыр, қант диабеті, буын, бүйрек, бауыр, асқазан мен ішек аурулары, сондай ақ қатерлі ісік және ерлер мен әйелдер ауруларына пайдасы мол. Жас маралдың мүйізі ер азаматтардың потенциясын қалпына келтіруге, простатитті, уретритті және репродуктивті жүйенің басқа да ауруларын жеңуге жәрдемдеседі. Өнімнің артықшылығы жоғары сапа мен ғылыми дәлелденген тиімділік. Дәл қазір хабарласып, өнімге тапсырыс бергендер үшін 30%-дық жеңілдікпен сыйлықтарымыз да бар. Құрметті көрермен қауым, біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өз жалғасын табады. 40-17-57 нөміріне хабарласып, өздеріңіздің сауалдарыңызды жолдай аласыздар. Бүгінгі тақырыбымыз пітір садақа деп аталады. Енді қазіргі сұхбатымызға кезек бермес бұрын экранға назар аударайық. Аздаған сюжетіміз бар екен. Көріп алайық. Қазақ жетімі мен жесірін жылатпаған, нысап пен нығметті, обал мен сауапты жетік білген, және оны әр ұрпағының санасына сіңірген халық. Ал осындай қайырымды істердің бастауы, мол сауаптың көзі садақа. Дін мамандары пітірді оразаның қате кемшіліктерін толтыратын садақа дейді. Пітір садақаны ораза айт басталғанға дейін беру міндеттеледі. Оның түрі маңызды емес, қаржылай болсын, киімін бүтіндеп жоғын түгендесең де бастысы адал ниет пен көңіл. Еліміздегі төтенше жағдайларға байланысты пітір садақа беру де онлайн түрге көшті. Садақа мен зекетті Каспий Кейзет, Халық банкі және Киви ұялы қосымшалар арқылы аударуға болады. Әрине, сөзсіз қолайлы дүние. Алайда аударылған қаржы қай жерге, қандай мақсатта жұмсалып жатыр. Көмекке расымен мұқтаж жанның жағдайына қанық боп, көзбен көріп қажеттілігін өтеу анағұрлым сенімдірек емес пе? Бәрекелді, сюжетте көрдік, иә, жасалған жаңағы қайырымдылық, мәселен, апарып берген жаңағы азық түлігіміз болсын, ол қайда кетіп жатыр деп жатыр, иә. Жалпы сіздердің тараптарыңыздан осы жаңа айтып жатсыз ғой, өзіңіз түсіріп міндетті түрде көрсетеміз деп. Кейбір жағдайлар бола ма, осы көрсетпейтін жасырын түрде, иә, мәселен, біреулер жария қылмау керек деп жатады да. Біреулер енді жаңа халықты түсінбей жатамыз көп жағдайда. Біреулер жария қыл дейді, біреулер қылма дейді. Жалпы діни тұрғыда қайсы дұрыс, жасаған сауабың, жақсылығың, садақаңды жарияламаған дұрыс па? Барынша? Діни мәселе болғанда бұл мұндай зат. Егер халықтың барлығының түсінігі, жаңа біздің түсінігіміз, шынымен де сеніміміз дұрыс болатын болса, жарияламасаң жақсы болады, абзалырақ болады. Жариялаудағы бізде екі мақсат. Біріншісі, жаңа садақаны берген адамға, адамның алдында ары таза болсын, ішінде гүмән қалмасын дейін. Екінші мақсат, не үшін жарияламыз? Себебі бізде әзір садақаны беруді жағдайы бар адамдарды насихаттау мақсатында. Не үшін? Себебі кейде біз адамдарға айтамыз, жағдайы бар адамдарға. Осындай отбасына көмектесе аласыздар ма, немесе осындай адамдар, неге олар жұмыс істемейді? Сендер неге адамдарды жаңа отырып алып, жей бергенге неге үйретіп асыңдар дейді, қайыршылыққа үйретіп асыңдар дейді. Біз солай болса да, сондай жағдайлар айтылса да, біз оны жаңа дұрыс қарсы алып,
біз халықты үйрету мақсатында, халық болғанда жағдайы бар адамдарды осыған үйрету мақсатында біз оған көрсетеміз. Мысалы, бір адам болуы мүмкін, жаңағыны көргеннен кейін сіздің жасап атқан фитр садақаңыз онлайннан ба, телеарнадан басқа жерден көргеннен кейін, мен неге бір үй алып бермеске, мен де неге біреуге бір отбасына жаңа қайырымдылық жасамасқа деген, ол кісінің ойына, жүйесіне, санасына жақсы нәрсені түсіндіреміз. Өйткені біз қайырымдылық деген нәрсені білесіздер, соңғы бір 10 жылдықта болып жатыр ғой, өйткені алдыңғы дәуірде Совет үкіметінің заманында ешкім садақаға басқа нәрсеге мұқтаж болған жоқ. Себебі ол заманда әркімнің жұмысы болды, өкімет нанның өзін бізге әкеп берді, малы болды, бүкіл жағдайды өкімет жасап отырды. Ал кейін кезеңде жекешелену басталғаннан кейін адамдардың арасында аражіктер ажырай бастады. Шынымен ғой, мысалы, жағдайы бар адамдар, төмен адамдар деген сияқты болды. Сосын квартирасы жоқ адамдар деген сияқты қиын жағдайларда жүрген қаншама аналарды білеміз біз. Міне осыларға жәрдемдесудің Алла жолында сауап екенін білгізу мақсатында, қалталы азаматтарға насихаттау мақсатында біз жасаймыз. Мысалы, сіз келсеңіз, сіз жағдайы бар бір адам болса, мысалы, кез келген, сіз болыңыз, біз айтамыз, осындай жерде осындай адам береді, көмектессеңіз деп жаңа. Сосын ол кісі айтады, не үшін мен көмектесемін, дәлелдеуім керек пе? Сол мақсатта біз көрсетеміз. Және біз айтамыз екінші адам, мына кісі көмектесіп жатыр, мына кісі бір үй алып берді, немесе осындай 10 отбасына киімдендірді деген мақсатта айтамыз. Мынандай бір жағдай болды, мен Ақмешіте жұмыс жасағанмын, Абылай хан бойында. Сонда жүрген кезде Дәулет деген ағамыз болды біздің. Жаңағы бір жақсы жағдай болды да есіме түсіп жатыр. Сонда сол Дәулет аға келіп, мен қызыма жаңа той жасайын деп едім, жалғыз қызым үйлендіремін деп жаңа не істеп атты да, сол кезде тұрып жаңағы Дәулет аға өзі айтты да, соны мен тойды үлкен ресторанға жасағанның орнына мен кішкентай жерде жасауға шештім, туыстармен ақылдастым, бірақ мен 10 баланы киіндіремін деді. Бәрекелді. Бүкіл киіммен, сумкасымен мәке маған солардың тізімтігін берсеңіз, осы мешіттің алдында киіндіремін деді. Сосын жаңағы 10 баланы киіндірді, оқып жатқан балалар болған жазықша лагерь шәкірті, соларға тамақ алып, торт алып, сөйді сондай болды. Кейінгі мен соны айтып едім, қаншама адамдар жаңағы кісінің жасағаны, бірақ енді маған сондай ой салды да, қаншама адамдар сондай нәрсе жасады мысалы. Шынымен де мынау өте керемет, жақсы нәрсе екен деген. Бұл нәрседен нені түсіну керек? Бұл нәрседен адамдар жаңағы басқалардың жасағанын көрген кезде өзі де жасады. Және жаңа ағамыз өзі айтты, сондай жақсы көңіл күйді сезіндім мен, түсіндім деген мақсат. Сондықтан да бұл халыққа осы нәрсені жеткізу, басқа адамдардың ой санасына жеткізу мақсатында бұл нәрселер жаңағы жасалу керек болады. Жақсы, біз қазір әңгімемізді үзе тұрайық. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қоссақ. Ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз бе? Оразаға алып болсын. Рахмет, бірге болсын. Мен қояйын деген сұрағым мына. Қазір мешіттеріміз жұмыс жасап жатыр, Құдайға шүкір. Азандар шақырылып жатыр. Имамдар уағыз айтып жатыр деген сияқты. Содан мына көп қайырымдылықтар жасалып жатыр қазір мешіт жақтан. Мына жоғарыдағыларға. Сол ақшалардың барлығы қайдан келеді екен? Бюджеттен ақша бөлінеді ме? Жоқ. Сіз бағдарламамызға ортасынан қосылған секілдісіз. Сіз бағдарламамызға ортасынан қосылдыңыз ғой, деме, басынан көріп отқан жоқсыз ба? Негізі бағдарламаның басында айтылып кеткен болатын, бұл мәселе жақсы. Қазір кішігірім, кішкене ғана тоқталып өтсеңіз жалпы. Енді көп санды адамдар ойлайды, жаңа мешіттерде осындай жасап жатқан мүмкін шетелден алатын шығар, мүмкін бір жерден алатын шығар деген сияқты. Бұл айланып келіп жаңа халықтың беріп жатқан садақасы. Бірақ соны халық кейде біз түсінеміз, кейде жекешелеген адамдар енді оны түсінбейді де, садақаның ақшасы қайда кетіп жатыр, ана жерге беріп жатыр, қайда кетіп жатыр, мына жерге беріп жатырмыз мешітке қайда кетіп жатыр дейді де. Бірақ сіз ішіне кіріп сол қайырымдылықты бірге атсалысып жүрген біздің қасымызда жамағаттар, сонсоң жаңағы еріктілер дейді ғой, азаматтар жүр бірге, солар көріп таңғалады. Шынымен де жаңа мешіт қызметкерлеріне, енді мен өзім ішінде жүргеннен кейін білемін ғой, олар шыны керек жылдың 12 айында демалмайтын шығар, жексенбі күні басқа халық демалып жатқанда олар намазға, халықтың алдына намазға өтеп беру үшін намазда жүреді, айт намаздарында олар жаңа айт намаздарын өтеу үшін халықтың алдында жүреді, бүкіл жағдайлар жұма күні сонда жүреді, бүкіл нәрседе атсалысып сол игілікті іс-шараны көтеруге атсалысып жатады. Жақсы, түсінікті. Енді жаңа Майра ханым сөзінде айтты ғой, жалпы бізде пітір садақаны отағасы береді деп. Дәл осы пікірді мен де оқып қалдым, жалпы пітір садақаны отағасы беру керек деп. Ол қаншалықты рас? Иә, әйел адам беруге болмай ма сонда? Негізі бұл отағасы отбасының асыраушысы ғой, жаңа былайша айтқанда. Сол себептен де оның мойнына уәжіп болып тұрады, міндет болып тұрады ол баласының атынан және жұбайының атынан садақа беруге. Зекеттің мәселесі де сондай. Зекетті жаңағы ер адам мойнында, мысалы, тапқан дүниесінен артық болып жатса, оны беру керек болып саналады. Қажылық мәселесінде де сондай. Ер адам жаңағы отбасын алып баруға, әйел адам өзі ғана болған жағдайда оған
жүктелмей жатуы мүмкін да, мысалы. Бірақ ер адам өзі болған жағдайда оған міндеттеліп атады. Сондықтан да ер адамның беру керек деген нәрсе өзі қазақтың салтында да дәстүрінде де ер азамат әр нәрсені шешіп жатады. Сол сияқты исламда да ол ер адам сол нәрседен сұралады. Отбасының жұбайының жаңағы иманы үшін, бала шағасының иманы үшін және оның материалдық және басқа нәрселер үшін сұрау. Неше түрлі жағдай болады ол жолдас ер азаматта? Телефонның ішінде қосымшасы болмауы мүмкін, иә? Иә, болмауы, немесе жоқ болған жағдайда, егер ер азаматы жоқ болған жағдайда, әйел адам беруіне болады. Мынандай бір сұрақ осы жерде. Мысалы, біз айтамыз ғой, ер адамның тапқан табысы, әйел адам қаншалықты ер адамнан көп тапса да, ер адамның тапқан табысы берекелі болады деп айтып жатады. Ол негізі біздің ойлап тапқанымыз, ол расымен де солай. Жалпы ер адамның өзі артында береке тұнып жүреді. Енді ері бар үйде де мысалға береке болады. Себебі ер адам өзі бір сабырлы, ақыл айтатын, әр нәрсеге қанағат көзімен қарайтын адам ретінде, азамат ретінде, үйдің қорғаушысы ретінде біз қараймыз. Ол әрине ер адамның бергені де дұрыс. Осы ретте менде сұрақ. Мысалы, мынандай бір сұрақ туындап жатыр. Отбасы мүшелеріне барлығына ер адам өзі беретін болса, ауыр аяқ әйел азаматы үшін, іште жатқан бала үшін беруге бола ма? Бітір садақаны. Дүниеге келіп шырайт түскен бала үшін беріледі. Дүниеге келмеген бала үшін берілмейді. 120 күн толғаннан кейін беріліп жатады деген қаншалықты дұрыс? Мәселен, жаңағы аяғы ауыр. 40 күннен кейін деп айтылады енді. 40 күнде рух үрленеді. Одан кейін шариғатымызда 40 күннен кейін рух үрленеді деп айтады. Бірақ бұл берсеңіз болады деген нәрсе ғой, абзал берсеңіз. Бірақ беруге міндетті емес. Бұл жерде мынандай зат бар. Бір нәрсенің шариғатта бір нәрсенің міндет болатын немесе міндет болмайтын деп бөлінеді. Бұл жерде ол балаға беруге міндетті емессіз. Бірақ сонда да мен берейін, жаңа жолдасым несі әйтеу ол да менің ұрпағым екен, дүниеге Аллаға сәлем не десе, ол абзал, берсе жақсы болады. Бірақ негізі туылған балаға берілген дұрыс. Тағы бір сұрақ. Бізде мысалы пітір садақаны берген кезде көбіне көп біз қандай адамдарға оны міндетті және міндетті емес деп бөліп отырсыз ғой. Бай бағландар ғана беру қажет па оны, әлде тұрмысы орташа жағдайы келіп тұрса иә? Жоқ, егер сіздің мүмкіншілігіңіз келіп тұрса, жаңағы өзіңіз мүмкіншілігіңіз келіп тұрса, мынандай зат бар бұл жерде. Егер бір адам зекетке міндет болған адамға фитр садақа фарыз болады. Зекет міндет болған, зекет кімге міндет болады? Фитр садақа алуға, алу олған харам болған адамға, мысалы, көрдіңіз ба? Сөйтіп бөлінеді. Ал егер зекет беруге жағдайыңыз жоқ, бірақ та өзіндік жағдайыңыз бар да, сіздің өзіңіздің өмір сүруге мүмкіншілігіңіз бар. Бұндай жағдайда жаныңыздың садақасы ретінде бергеніңіз дұрыс болып саналады. Дұрыс айтасыз. Ана осы жерде бізде мысалға Көксу ауданы Мұқыр ауылында бізден электр қуаты үшін біздің апайымыз бар. Үйге келіп, сіз айтып отырсыз ғой, мемлекеттен ешқандай қолдау жоқ, бізге бөлінбейді ақша деп. Ол кісі келгенде міндетті түрде мешітке деп айтады. Біз онда артық ақшамызды дайындап қоямыз, мешітке екенін білеміз, ол кісі айтпай-ақ, біз мешітке деп бөлек береміз. Ол әрине дұрыс, ол имандылық, ол адами келбет деп ойлаймын, ол әрине дұрыс деп ойлаймыз. Негізі осы ретте мына тікелей эфирді пайдалана отырып бір жағдайды айтайын деп едім. Жалпы біздің отбасымызда, біз бір жақын бір туысымызда сондай бір келеңсіз жағдай болды, оған ақша керек болды. Сол уақытта бізге осы тікелей эфирді пайдаланып айтайын деп едім. Негізі жария ету етпеу ол әр адамның құқығында, бірақ енді ол азаматтың өзі айтқан болатын, сұраған болатын, жария етпесеңіздер деп. Және оны мен дұрыс көремін. Жаңағы осы қосымша сұрақ болады, қазір сізге оны қоя жатармын. Осы ретте жаңағы біздің туысымызға бір көмек қолын созған, ақшалай қомақты сумма беріп берген азаматымыз бар. Осы Маңғыстау өлкесінде қызмет етеді, жұмыс жасайды. Есімі Бауыржан. Бауыржан, сізге көп алғысымды білдіремін. Егер мені тыңдап, естіп отырсаңыз, оразаның осы соңғы күнінде сізге, отбасыңызға, денсаулығыңызға амандық тілеймін. Аман болыңыз, Алла разы болсын. Бәрекелді. Жақсы, енді ораза кезінде, Мұхаммед мырза, ораза кезінде берілген садақаның сауабы басқа кезде берілген садақадан көбірек пе, әлде ешқандай айырмашылық жоқ па? Ең бастысы садақа деп берілгеннен кейін. Жоқ, ораза кезінде кез келген амалдың сауабы артық болады. Өйткені Пайғамбар сасам хадисін айтқан, ораза ұстаушы адамның үндемей тұрса, оның үндемегенінің өзі тәсбих болады дейді. Тыныс алып жатқанда наумуху ғибадат деп айтқан, оның ұйықтап жатса ұйқысы құлшылық болады дейді. Енді ұйқысы құлшылық екенде ұйықтай беру керек емес. Сол жерде былайша айтқанда оразаның артықшылығы деп аталады. Амалуху мұдағиб дейді, оның жасаған ісі
жаңағы 700 еседен, одан 700 есеге дейін, 10 еседен 700 есеге дейін еселеніп тұрады деп айтады. Сондықтан да ораза, жаңа айттым ғой, сөздің басында да айттым, мына арабтарда бір үрдіс бар. Олар зекеттерін басқа емес, оразада береді. Себебі оразада амалдар көтеріледі, оразада амалдар еселенеді. Менің берген бір нәрсем екі есе, 700 есе дейін көтерілсін деп осы қайырымдылықтарды ораза жасайды. Және пайғамбарымыздан келген жақсы бір үрдіс бар. Пайғамбар жомарт еді, бірақ оразада одан да қатты жомарт еді деп айтады. Өйткені ораза адамның жан дүниесін тәрбиелейтін ай ғой. Сондықтан осы айда адам жаңа жомарт болып тұрған кезде ізгілікті жасап қалмаса, оразадан кейін адам шыны керек жаңағы бірдеңені беру де, бірдеңені істеу де, кешіріп жіберу де оңайға түспейді. Ол кезде біздің жан дүниеміз, жан дүниеміз оған қатты не қалмайды. Оразада адам жан дүниесі кеңіп тұрады. Өйткені адам ораза ұстап ашқан кезде кешірімділік, мейірімділік, өзін-өзі тәрбиелейтін ай ғой, тәрбиелеп тұратын ай. Жақсы, енді біздің бағдарламамыздың аяқталуына аз уақыт қалған екен. Бағдарлама соңында өздеріңізден бірер ауыз сөз сұраймыз. Сөз соңында жалпы қорытынды сөз сұраймыз. Қандай да бір алып қосар пікірлеріңіз, кеңестеріңіз болып жатса, мархабат. Енді жалпы садақа бұл адам баласының өмірін жаңа пайғамбар сасын басында да айттым ғой, өмірге келетін бәлені кетіреді және садақа өмірді ұзартады деп айтқан ғалымдардың айтқан нәрсесі бар. Үш нәрсе адамның өмірін өзгертеді дейді. Біреуі садақа, біреуі тәуекел дейді. Бір істе біз тәуекел жасамай қаламыз ғой. Үшіншісі хиджрет дейді. Хиджрет деген сөз ауыстыру деген сөз. Басқа жаққа көшу немесе ауыстыру деген мағыналарды білдіреді. Міне сондықтан да бұл қай кезде де болса да қазақ айтқан ғой, жаңағы малым жанымның садақасы деп көрдіңіз бе? Бұл жаным үшін берілетін нәрсе болғаннан кейін кез келген уақытта кез келген адамға қайырымдылық жасасаңыз, оның қайырын Алладан көресіз иншалла. Алла тағала елімізді, аман жұртымызды тыныш қылсын. Қазақ даласындағы әр отбасына осы Рамазандағы сияқты берекет әр шаңыраққа өмірдің соңына Алла насип етсін. Бәрекелді. Майра ханым, ал енді құрметті Жетісу өңірінің, өлкесінің тұрғындары, жалпы Қазақстан Республикасының азаматтары, сіздерді ораза Рамазан айының, ораза күнінің соңғы, бүгінгі соңғы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл негізі үлкен сауап, үлкен мейірімділік пен адамның бойында, жүрегінде қанағат сезімін ұялататын ертеңгі мейрам құтты болсын. Отбасыларыңызға амандық тілеймін. Абайша айтсақ, біз бес асыл істейміз, бес асыл мінезімізді, соның ең бір мұстахаб дедіңіз ғой, сол ең бір әдемісі, ең бір көріктісі адамның жүрегіндегі имандылығы, сол жүректе қанағат сезімі болсын. Қанағатшыл болыңыздар, аман болыңыздар. Бәрекелді. Жесірі мен жетімін жылатпаған еліміз деудің өзі біздің жалпы халықтың адамгершілік пен азаматтықтың биік шыңын бағындыратын текті халық екеніміздің дәлелі ғой. Сондықтан да енді демек әр ізгі ниетпен істелген іс ол садақа болып саналады. Сондықтан оразадан оразаға аман есен, басымыз аман, бауырымыз бүтін жете берейік деймін. Сіздерге бүгінгі бағдарламамызға уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіремін. Жұмыстарыңызда жеміс тілеймін. Аман сау болайық. Рахмет.